Соңғы 2-3 күнде күн күрт жылынып, жолдар көктайғаққа айналды. Еріген су мен мұздан аяқ алып жүру қиын. Адымыңды аңдап баспасаң, бір жеріңді жазым қылуың мүмкін. Семейліктер қазіргі жағдайға алаңдаушылық білдіріп, әлеуметтік желіде түрлі посттар жариялады. Осыған байланысты бүгін таңертеңгі ауысымда оқитын 1-11 сынып оқушылары мен 1-2 курс оқитын колледж студенттері сабақта қашықтан оқыды. Жолдың шеттеріне аркала нелер жасыса, арықтар жасыса деп өзім ойлаймын. Бұрыннан ойлаймын олай. Семей қаласында ондай жоқ қой. Ол енді машиналардың жүруіне бәріне кедергі келтіреді. Әрине, адамдарға да кедергісі бар. Сейчас погодные условия не очень хорошие. Қазір ауа райы жақсы деп айта алмаймын. Қала ішінде жаяу жүру мүмкін емес. Барлық жерде шалшық су. Енді көктем ғой, сондықтан ауа райға өкпелеуге қажет жоқ сияқты. Бәрі тамаша. Енді жүріп жатқан жұмыстар әрине көңіл көншітпейді. Бірақ тайғанақтап, әрине тайғанақтап жүрміз. Көп жерлерде құм шашылған жоқ. Қазіргі уақытта суды соруға 10 вакуумдық ассенизатор машиналары, 4 жылжымалы мотопомпалар және 6 цистернасы бар көлік құралдары жұмылдырылған. Сондай-ақ кәріз құбырларындағы құдықтарды тазарту жұмыстары жүріп жатыр. Жолаушылар көлігі және автокөлік жолдары бөлімінің маманының сөзінше, қазір 6000 текше метр су сорылған. В рамках противогололедных мероприятий. Көктайғаққа қарсы іс-шаралар аясында күн сайын таңғы 4-тен бастап жолға құм себу жұмыстары жүргізілуде. Бұл жұмыстарды кешкі 5 кезінде де жүргіземіз. Яғни аялдамалар қиылыстарға құм себіледі. Сондай-ақ жаяу жүргіншілерге арналған тротуарларға құм себу жұмыстары басталды. Мамандар көктайғақтың алдын алу бойынша барлық жұмыстар атқарылып жатқанын жеткізді. Дегенмен қалалықтарға барынша абай болып, жолда жүргенде қауіпсіздік ережелерін сақтауға кеңес береміз. Рүстем Қайратұлы, Айдос Айтқалиев, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.